Ал Қазақстанда киіктерді қолға үйретуге тәжірибе жасалады. Ол үшін ақбөкеннің 2000 басқа жуық құралайы алынып, арнайы тәлімбақтарда өсіріледі. Зерттеу жұмыстары биыл мамыр айында басталады. Мамандар 2-3 күндік киік төлдерін аулап, қоршау ішінде асырайды. Бұл туралы Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің баспасөз брифингінде айтылды. Жоба Батыс Қазақстан, Ақтөбе, Қарағанды, Ақмола және Қостанай облыстарында жүзеге асырылады. Ғылыми зерттеу 3 жылға созылады. Ғалымдар жануарларда қолдан тамақтандыру, көбею қабілетін, яғни иммунитетін киіктерде қандай індеттердің болатынын зерттеп, сараптама жасайды. Жоба сәтті іске асса, киелі аңның жойылып кетуінің алдын алуға болады. Тіпті келешекте ақбөкеннің еті тағам ретінде пайдалануы мүмкін. Ол жоба жаңа жартылай еркіндікті өсіру мәселесі. Мұнда жаңағы адам ашының өнен деді ғой, жаңа қолға үйрету киіктерді. Бұл да бір жаңағы ненің зерттеудің бір бағыты. Бұл киікті жартылы еркіндікте өсіріп, оны өскен өнімін пайдалану. 1800 лақты ол тірідей ұстайды. Ол жаңағы ғылыми зерттеу институттардың мамандарымен. Питомниктер бар, Батыс Қазақстанда 20 000 гектарға жуық питомник салу көзделуде.